Лина Черязова. Мустақыл Узбекистан тарихыда 1994 жыл Норвегияның Лиллехаммер шахырда өткізілген қышки олимпиада ойларда фристайл бойынша алтын медалін қолге кіртіп, олимпиада чемпионы болген еді. Черязованың ұшбы алтын медалі қышки олимпиада ойларда ягоны болып тұрыпты. Ва шу пайткече башқа бұрарта мамлекетіміз спортсы медал қолге кірті алмаген. Афсуски, мустақыл Узбекистанның ілк олимпиада чемпионы болген Черязова 2019 жыл 23 март күні ауыр хасталіктен соң хайоттан көз жұмған еді. Узбекистан Республикасы президентінің фахри спортшыларымызге юксак хурмат ва ихтирам көрсетіш бойынша берген топшырығыға бинаан Черязова дафын етілген қабірстанда обадонлаштырыш ішлері алып барылды. Хусусан олимпиада ва жахон чемпионы дафын қылынген Россия Федерациясы Новосибирск шахры Клишченский қабірстанда унге ядгорлик орнатылды. Мазкур тадбирда Милли Олимпия Комитасы, Туризм ва спорт вазирлиги, Узбекистанның Новосибирск шахрыдаги бош консуллиги мутасаддилар иштирок етишди. Ядгорликке Черязованың туғылған күні ва өлімі қайт етілген санадан ташқары, фристайл бойынша Узбекистанның олимпиада ва жахон чемпионы деген тариф хам бітілген. Эслатып отамыз, Лина Черязова олимпиада чемпионы болышы білен бірге, 1993 жыл жахон чемпионлигіні қолге кіріткен. Көрсеткен қызматлар үчін мехнат шухраты ордені. Узбекистан республикасында қызмат көрсеткен спортшы ва Узбекистан ифтихары фахри унвонлары білен тақтырланген.